мәсхабсыз-ақ дін ұстануға болады деген пікірмен келісесіз бе? Жоқ. Бұл пікірдің тез болуының себебі, жалпы ислам діні, ислам дінінде негізгі 4 мәсхаб бар. Мынау ислам өзі екі үлкен тармаққа бөлінеді ғой. Сүннизм және шиизм деп. Ахли сунна, яғни сүнниттік бағдарда 4 мәсхаб құрайды негізін. Бұл Ханафи, Хамбали, Малики, Шафиғи мәсхабтары. Бұл олай болатыны пайғамбардан, пайғамбарға келген Құранды пайғамбар өзі түсіндіріп, хадистермен түсіндірме жасаған болса, ол Құран мен хадистің ішіндегі үкімдердің негізгі бағыт-бағдарын айқындаған бұл ғалымдар, яғни осы мәсхаб тұтанушы ғалымдар. Бұны діннен бөлек деп қарастыруға болмайды. Бұл сол діндегі негізгі үкімдердің түсіндірілуі әдіс-тәсілдерінің құрайтын бағыт-бағдар. Сондықтан мәсхаб бұл негізгі принцип, яғни қазіргі мұсылмандар мәсхабсыз сунна мен Құранға жете алмайды. Ал мәсхабсыз сунна мен Құранға жету діннің көптеген бөлшегінің түсініксіз қалуына әкеп соқтырады. Яғни, мысалы біреулер айтып жатады, тек қана Құран болса болды емес па деп. А Құранның ішінде көптеген діннің үкімдері айқындалмаған. Тек бұйрық ретінде немесе тыйым ретінде келеді, ал оны қалай мөлшерде, қалай ұстау керек, қалай ол хадистер арқылы. А хадистердің ішінде де көптеген жаңағы мүтәшабих немесе жаңа түсініксіз хадистер бар, аяттар сияқты, а оларды жаңа мәсхаб ғұламалары ижма арқылы айқындап берген, нақтылап берген. Сондықтан қазіргі негізгі бағыт бұл жаңа 4 бағыт исламның сүннеттік бағытының негізін қалайды. Ал мен мәсхабсыз жүрмін, мәсхаб тұстанбай-ақ дін ұстанып жүрмін дегендер де бәрібір сол мәсхаб ғалымдарының түсіндірмесі бойынша намаз оқиды, сол түсіндірме бойынша ораза ұстайды, сол түсіндірме бойынша исламның басқа үкімдерін орындайды. Өйткені басқа жол жоқ жаңағы сүннаға баратын. Яғни сүннеттік жол, сүннаның жолы сол ғалымдар арқылы бізге жетіп отыр ғой. А ол ғалымдарды ортадан шығарып тастап, мен тікелей сүннадан аламын деп, ол мүмкін емес. Өйткені ол заман өтіп кетті. Жаңағы ислам тарихында олар өз кезең-кезеңмен бөлінеді. Бірінші жаңағы сахабалар кезеңі, одан кейін табиғындар кезеңі, одан кейін табиғындар кезеңі дейді. Бұлар жаңағы сахабалардан және одан кейінгі ғалымдардан үйренген. Яғни дін осындай сатылар арқылы бізге жеткен. Сол сатылардың ең үлкен жаңағы жүйеленген кезеңі, жаңағы жинақталған кезеңі, хадистердің жинақталған кезеңі, үкімдердің шығарылған кезеңі, фық жаңағы құқықтық негіз заң нормаларының қалыптасқан кезеңі бұл мәсхаб имамдарының өмір сүрген кезеңі болып саналады. Сондықтан мазхабсыз исламды елестету қазіргі жағдайда мүмкін емес. Елестетуге болады, бірақ ол жарым-жартылай ислам болады. Мысалы, кейбіреулер Құранмен жүреміз, үш уақыт намаз оқу керек, өйткені Құранда 5 уақыт деп жазылмаған деген сияқты үкімдерді тікелей алған кезде жаңағы қайшылықтарға түсіп жатады. Бұл керісінше сол исламды толықтыру немесе толыққанды дінді ұстану емес, керісінше дінді жоюға бағытталған іс-әрекеттердің нәтижесі. Мәсхабсыздыққа итермелеу, сүннасыздыққа итермелеу, тек қана Құранмен, тек қана сүннамен деу, бұл керісінше олқылыққа апарып соқтырады. Яғни істейтін амалдарымыздың толыққанды болмай шығуына әкеп соқтырады. Былай айтқанда жеңілдікке қашу, ал ол болса ғасырлар бойы қалыптасқан бұл жүйені бұзуға әкеліп соқтырады. Сондықтан ол жанашырлықтан туындап жатқан әрекет деп түсінуге болмайды.